Есінеу мен түшкіру жайлы. Біз әжептәуір жиі түшкіреміз және есінейміз де. Түшкіру әдетте тұмаудың алғашқы белгісі, ал есінеу болса ұйқының, шаршағандықтың я көңілсіздіктің нышаны. Бұл екі құбылыстың физиологиялық аспектісі ежелден белгілі. Түшкіргенде не есінегенде дереу аузымызды қолмен жаба қоямыз. Әдетте бұл қимылды біреу істемегенде ғана көңіл аударамыз. Сол біреу көбінесе бала болып шығады. Онда оған мұндай жағдайда басқаларға тұмау жұқтырмау үшін ауыз жабу керек екендігін түсіндіреміз. Ал түшкірушіге сау болыңыз немесе бақытты болыңыз деп айтып жатамыз. Міне осылардың барлығы айқын нәрселер екені соншалық, тіпті оған назар аударып отырудың өзі уақытты ысырап еткендік болар еді. Бірақ бұл құбылыстарға байланысты кейбір жағдайларға қызығатын ғалымдар да табылады. Ал оған әлі де түсінік табыла қойған жоқ. 19 ғасырдың аяқ шенінде жер шарының әр жерінде, Африкада, Азияда, Оңтүстік Америкада және Европада жүргізілген этнографиялық зерттеулер материалдарында адамдар барлық жерлерде бірдей түшкіріп, есінегенде ауыздарын жабатындары еске салынған. Осы бір қимылдың осындай кең таралуы да сірә тегін болмаса керек. Сондай-ақ гигиеналық немесе эстетикалық көзқарас тұрғысынан қарағанда да мұның себебін түсіну қиын. Сонымен бірге түшкірушінің өзі де қасында отырған адамның сол сәтте әйтеуір бір нақыл сөз айтар фактісі де қызықтырмай қоймайды. Сонда бұл жұмбақтың сыры неде? Бұл үшін ең алдымен ежелгі Рим және Грек жазбаларына жүгініп көрейік. Бақсақ ертеде түшкіру тек физиологиялық құбылыс болып есептелмеген екен. Мәселен, Гомер Одиссея поэмасында Телемактың түшкіргенін естігендегі Пенелопаның қуанышын суреттей келіп, бұл нақсүйерін ажалдың қалқалауының айқын белгісі деп есептеген. Грек тарихшысы Ксенофонт біздің заманымызға дейінгі 3 ғасыр кіші кердің Азияға жасаған сапарының бірін суреттей келіп, ол әскерлерінің бірінің түшкіргенін жақсылықтың нышаны деп есептегенін, оның әрбір түшкіргеніне жолдастары қосылып, Құдай құрметіне айғай салатынын жазады. Аристотель де өз жазбаларында халық түшкіруді Құдай ісі деп санағанын айтады. Нерон сарайындағы жақсы сарынның білгір шебері арбитр Сатирикон Либри деген шығармада әдеттер туралы баяндай келіп, түшкірушіге абыройың артсын деп айтатынын еске салады. Ал әйгілі зиялы Плиний біздің заманымызға дейінгі 1 ғасыр. Бұл әдетті тіпті сұмпайы император Тиберийдің де ұстанғанын атап көрсетеді. Түшкірудің мәнісін алғашқы қауым адамдарының мәдениетін зерттеген этнографиялық материалдарға жасалған талдаулар едәуір айқындай түсті. Африка құрлығының барлық жерлерінде түшкіру адам денесіне едәуір бір ізгі рухтың не жын шайтанның кіріп, я шыққан сәтін білдіретін нышан деген сенім бар екен. Мәселен, ол өлген бабалардың не басқа бір аруақтардың, я болмаса тірі адамның рухы, денеге енген я шыққан ауру рухы немесе жын шайтан тағы басқаларда болуы ықтимал. Ал түшкірген кезде түшкірушінің яки оның қасындағы адамның айтатын нақыл сөзі жын шайтанға арналған лағнет не бабалар рухына, ізгі рухқа білдірілген құрмет болып табылатын көрінеді. Мұның бәрі түшкіруге түрткі болған себептерге орай айтылады. Түшкірген не есінеген кезде ауызды алақанмен жабу, денеге жын шайтан не ауру кіріп кетпесін деген сақтық болса керек. Түшкіру көбінесе жын шайтанмен байланыстың дәлелі болып есептелген. Негр сиқыршылары мұны шебер пайдалана білген. Олар қайта-қайта түшкіруге шебер жаттығу арқылы зор құрмет пен сенімге ие болған. Жоғарыда суреттелген нанымдар әр түрлі формалар мен тәсілдерде көрінеді. Олардың небір түрлері тек Африкада ғана емес, Азия, Полинезия, Жаңа Зеландия, орталық және Оңтүстік Америка және Европада да байқалады. Ал енді әлемнің әр жерінен қарғыс пен тілектің бірнеше қызықты кейде күлкілі мысалдарынан келтірейік. Самаода түшкірушінің жанында тұрған адам саған өмір берсін деп айтады. Үнділер әсіресе ол өте сыйлы адам болса недәуір тілек білдіреді.
Сені күн сақтасын, ол сенімен болсын, жарық берсін, көсегеңді көгерт, қорғасын жақтасын, саған қашанда қамқоршы болсын, бақыт берсін деген тәрізді. Үндістер түшкірушіге қысқа ғана өмірлі бол деп айтады, ол оған сендермен бірге деп жауап қайтарады. Үндістанда түшкіру жаман ырым болып есептеледі. Мұны ертедегі үнділер қолдан тастамайтын сиқырлы қара кітап Атирваведада дәлелдейді. Біздің дәуірімізге дейінгі екінші мыңжылдықтың жартысы. Онда түшкірудің зардабынан қорғайтын арнайы бойтұмар тағып жүру ұйғарылады. Еврейлер бақытты өмір берсін немесе денсаулық, өмір, табыс, бой берсін, егер бала түшкірсе деп айтады. Түшкіру сол сәтте айтылған сөздің растығын дәлелдейді. Ал сенбі күннің кешінде сәби түшкірсе, онда сол аптаның жақсы болатынын білдіреді. Мұсылмандар жарекім алла дейді. Ағылшын этнологы Тейлордың пікірі бойынша, Құдайды қошеметтеу дәстүрінің нақыл сөзі екен. Бұл дәстүр ислам таралған жерлердің бәрінде ұрпақтан ұрпаққа ауысып, ең ақырында Европаға жеткен. Сонымен ол орта ғасырдан бастап біздің заманымызға дейін келді. Италияда түшкірушіге бақытыңа көрінсін, яки бәрі де жақсы болсын дейді. Итальян этнографы Питренің мәліметіне қарағанда, елдің кейбір аудандарында, мәселен Пьемонтта, оның кең өрістеуі жақсы сарын деп есептелген. Сонымен түшкірген әдемі мұрынға бақыт тілейтін болған. Ал түшкіруші осы сөзді айтқан тамаша ауызға бақыт тілеймін деп жауап қайтарады екен. Осы тәріздес нанымдар есінеумен де байланысты. Есінеу әсіресе оның көбірек қайталауы рухтың не болмаса перінің ресми сапармен жақындап келе жатқан сәтін білдіредіміз. Үндістер мұндай жағдайда Рама құдайының атын бірнеше рет қайталап, саусақтарын тыстырлатады. Мұсылман дүниесінде есінеген адам сол алақанының сыртымен аузын жауып, қарғыс атқыр сайтаннан алла сақтасын деп айтады. Еврейлік ана есінеген сәбидің ернін ақырын ғана ұрып қояды. Еврейлерде шайтанға аузыңды ашпа деген мәтел де бар. Италияда секіріп жүрген шайтандар мен перілер ішке кіріп кетпес үшін дауылды күндері есінеуден сақтанады екен. Ал әлде қалай біреу-міреу есіне қалса, онда ол алақанымен аузын жауып қош айтысатын көрінеді. Польшада түшкірушілерге аман бол, сау өмір сүр, тағы басқа дейді. Бұл сөздердің шығу тегін Құдайға құлшылық етушілерге арнап 1800 жылы шіркеу діншілі Краевский құрастырған кітаптан білуге болады. Онда 590 жылы Польша жерін желді індет оба жайылғаны айтылады. Сонда кім түшкірсе сол өлген. Міне нақ сол кезден бастап түшкірушіге сау бол деп айтатын дәстүр шыққан көрінеді. Түшкіру мен есінеу барлық жерлерде дерлік алаңдаушылық пен тіксіну туғызатын түсініксіз құбылыс. Ол барлық жерлерде де жағымсыз, жайсыз жайдың нышаны деп саналған. Сол себепті одан қорғанудың тәсілі де бір болған.